Tulevimie tabii ușăctar var asa copte zanos de infecție bolta vlade, auru negizinien sunt mausum de bolta vlade, o să tulevimie auru covinise jans, jene cuzelernde jie baihalade, tabii gato să tulevimie microptarnin negizige, negizige cuzier bop, o să tșcan tășcan terzde kemrigștier, jene igiu kirhtar, surlar, kinirler, jene cansorat în jandikir bolta vlade. Jene leitet mulsa, o să Tulevimie aurunii incubațional kezeңі бірден 20 тәулікке дейін құрайды. Көп жағдайда 3 және 7 тәулікке дейін жиі байқалады. Және де осы тулевимия ауруын айтатын болсақ, осы тулевимия ауру жедел басталады. Тулевимия ауру егер де адамда байқалған жағдайда адамда әлсіздік пайда болады, дене қызуы көтеріледі. Және де көбінесе бас ауруы дененің ауырсынуы адамда байқалады. Және айтатын болсақ, осы солтүстік Қазақстан облысында тулевимия ауруы бойынша жағдай қанағаттандырарлық деп есептелінеді. Дегенмен бірнеше 10 жылдық бұрын тулевимия ауруы бойынша жағдайлар тіркелген болатын. Және де айтатын болсақ, облысымызда 9 аудан осы тулевимия ауруы бойынша кездейсоқ жағдайлар, 9 ауданда тулевимия ауруының кездейсоқ жағдайлары тіркелуде. Осы облыс тулевимия ауруының ошағында орналасқандықтан көбінесе осы мәселе ұзақ уақыт бойы өзекті болып табылады. Және де айтатын болсақ, осы тулевимияны негізгі қалай ескерту жағдайларына келетін болсақ, осы тулевимия ауруы бойынша адамдар арасында, халық арасында көптеген ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Және табиғи ошақтары бар жерлерде адамдармен кездесіп көптеген жұмыстар атқарылуда. Көптеген табиғи тулевимияның табиғи ошақтарында қан сорғыштармен және кеміргіштермен ошақтарда жұмыстар жүргізіледі. Кеміргіштердің саны жүйелі түрде осы бақылауда болады. Және де айтатын болсақ, осы тулевимия тараған елді мекендерде ауыз суды, ашық алаңдардағы ауыз суды және де көптеген шомылу орындарында шомылуға рұқсат берілмейді. Тулевимия тараған табиғи ошақтарда адамдардың үй жайлары және дүкендері, сосын және де өзен көлдер тараған жерлерде санитариялық ағарту жұмыстары жүргізіледі. Ол кездегі осы үй жайлардың барлығының санитарлық жағдайы бақыланғандықтан, негізгі бақылауда болатындықтан ашық өзен көлдерде адамдар су ішуге болмайды және суға шомылуға болмайды, рұқсат етілмейді. Негізгі тулевимия ауруының таралуына жол бермейтін шараларға келетін болсақ, ең бірінші вакцинация болып табылады. Және де адамдар көбінесе туристік тулевимия ауруының ошақтары бар жерлердегі туристік зоналарға барған жағдайларда оларды осы вакцинация алуға кеңес беріледі. Табиғатқа шыққанда негізгі сақтық шараларын ұстауға ескертеміз. Өйткені осындай кеміргіштер және кенелер бар аймақтарда адамдардың денсаулығына қауіп төндіруі мүмкін. Бақшада және бақта жұмыс істейтін адамдардың осы сақтық шараларын ұстануға кеңес береміз. Осы тулевимия ауруының ошақтары бар жерлердегі кәсіпорындардың басшылығы өздерінің жұмыс орындарында осы кеміргіштерді жою бойынша жұмыстарды, іс-шаралардың жүргізілуін қамтамасыз ету керек. Өйткені адамдардың денсаулығы ең басты орында болып табылады. Журналистерден негізгі адамдарды қорғайтын құрал ол репелленттер болып табылады. Репелленттер дегеніміз ол жәндіктерді иісімен қорқытатын улы зат болып табылады. Осы репелленттер жәндіктердің жүйке жүйесіне әсер етеді. Сондықтан ол адамдардың осы денсаулығына қауіп төндірмейтіндей осы жәндіктерді аластауға өз көмегін тигізеді. Тулевимия ауруы таралған аймақтарға адамдар барған кезде мейлінше жабық киімдерді кию керек. Өйткені адамдардың осы көп-көп жағдайда адамдардың мойнынан немесе аяғынан кенелер адамға ену мүмкін, сондықтан көбінесе етік, ұзын етік немесе бәтеңке киюге кеңес береміз. Жалпы аурудың профилактикасына келетін болсақ, осы тасымалдаушы аурудың осы инфекция тараған аймақтардан мейлінше сақ болу керек. Осы ауру тулевимия ауруының негізгі белгілеріне келетін болсақ, адамда қызба пайда болады, уыттану, әлсіздік, дене температурасының көтерілуі байқалады. Адамды шаққаннан кейін
бірден, ну, біраз уақыттан кейін байқалуы мүмкін. Осындай белгілер анықталған жағдайда дереу медициналық көмекке жүгінген абзал. Қан тапсырғанда жаңағы я соның құрамындағы осы инфекция, ну, жаңағы жаназық ауру болғандықтан инфекциялық ауру ғой, соның ішінен анықталады. Төлеремия ауру енді адамның ағзасына өте қауіпті ауру болып табылады. Егер де осы кеміргіштерді адам, ну, денесінде анықталған жағдайда дереу медициналық көмекке жүгінбесе, адамның денсаулығына зиян келтіруі мүмкін, кейбір жағдайда адам өліп кетуі де мүмкін.